сәлеметсіздер ме достар? Бүгін пост, яғни қазпочта компаниясының өзінің сайты бар, пост нүкте кз деген, және дейтін приложениесін скачать етіп алған дұрыс болады. Болады, одан кейін услуги дейсіздер, одан кейін міне осы жерде иә пост точка кз, осы жерде рассчитать тариф деген бар. Рассчитать тарифке кіресіз, одан кейін міне осы жерде откуда, өз қалаңыз жазасыз, куда дегенге, қай жерге жіберу керек екенін жазасыз, вес таңдайсыз, бір минусы 14 килограммнан аспау керек, және документ товар деп өз таңдайсыз. Отделениеге немесе адреске жіберуге болады, немесе почтамат деген білесіз тұрғанда толып тұрады ғой почта, сол почтаматтан интернетке жазсаңыз шығады, жалпы не екенін білмесеңіз. Және откуда куда деген тарифтерде болады, қанша екенін, сосын сізге расчет жасап көреді. Мысалы мысалы маған бір 15 килограмм мысалы техника жіберу керек болады, стандарт деген тарифім бар, және міне бағасы шығып тұрады. Міне мұны үші 4-5 күнде жеткізеді, және самолетпен де жеткізеді, ұшақпен де, сойымыз әуе бөлек бағалар. Сонда қарап шығыңыздар, болды, алдын ала звондап оны керек емес, ПРК деп шығады, кішкене көмегім тиді деген ойдамын. Еш қиындығы жоқ. Осы, және мен сіздерге кеңес беремін, не де болса приложениесін скачать етіп алып және тіркелуге. Енді почта әрине бір жіберсеңіз ол маңызды емес, бір екі жіберсеңіз, ал егер 3-4-тен жіберіп көп товарлар жіберсеңіз, бұл сізге міндетті түрде ғой программа. Біліп жүремінге жазылмасаңыз, біліп жүремінге жазылыңыздар. Міне осы жерде подписаться деген болады видеоның астында, және кез келген видеоларды, өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Мысалы сіз оперативный память орнатқыңыз келсе, ноутбукке осыны орнатуға болады. Одан кейін түймеге түйіп бересіздер. Компьютеріңіз, соткіңізді, паролін ұмытып қалсаңыз, осы жерде көп видеолар мен шығарғанмын, айтпақшы қосылғандай да болғанмын. Сол жерде былай былай паркте қыдырып қызық болған. Браузерді кэш тазалағыңыз келсе, вообще тазалау, енді вилка туралы енді біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, осы видеоны қолдап